Ассалаумағалейкум ағайын, ұлттық арнада қарекет әлеумет хабары. Ана өз баласының үнін сан мыңдаған дауыстың ішінен жазбай тани алады. Ал күйзеліп қиналған баласының жан айқайы шыққанда одан басқа әлемде ештеңе естілмейді. Міне бүгін сондай бір ана 9 жылдан бері перзентінің жан айқайын естумен өмір сүріп келеді. Баласына қорған бола алмай жүрген жалғыз ана бүгін студиямызға келді. Экранға назар аударайық. Әкем кішкентай кезімде қайтыс болып кеткен, шешем бар. Анам оқып, жұмыс істеп, кішігірім тұрмыс құрдым. 10 жыл бірге отастым күйеуіммен. Үлкен қызым 6-шы класс оқиды, екінші қызым 3-шы класс оқиды. Бұл екінші қызымның ауыратыны бар. Бұл босанғаннан бастап сынып келеді қол аяғы. Не совершение остеогенез, вирусная деформация деп врачтар солай қойды. Бір сынса тоқтамайды. 21 рет сынады. Бұл санамаған алдындағы санамадын, алдындағы сынғандарын. Өте ауыр. Өзі де айтты. Жүгірмесін, секірмесін. Сынғыш. Бұл ретті кездесетін ауру екен. Диагнозды қойды. Хрустальный лонгс кости деді. Не совершение остеогенез деп қойды. Мен әр сынған сайын қайда апарамын білмедім. Біреулерден сұрадым, олар білмеді. Олар шық біткен шығар сынықшыға апар деді. Әр сынықшыға апарып көрдім, бірақ ол кісілер айтты. Бұл біз емдей алмайтын ауру деді. Біздің қолымыздан келмейді деді. Ең алғаш сынған кезде ай дейді. Ай деген сол жанына батат, арғарай сезінбейді ештеңені. Содан кейін аламда гипсін больницаға қайта-қайта бара бергенше деймін де, үйге әкелем гипсін. Сразу кигізем де, таңып қоям бұлай. 24 күн жүреміз, ары кетсе бір 20 күнде жүреміз, сосын 20 күнде қайтан шешеміз оны. Күйеуім сол қызымның ауыртпашылығын көтер алмай кетті. Өйткені барлық ауыртпашылық өз мойнымда қалды. Бәрін көріп келе жатырмын. Алланың берген сынағы. Анда жүгіріп жатырмын, мында жүгіріп жатырмын. Төсекте жатқан қызым қиналып, төсегінен тұрып кетсе, аман есен аяғынан жүріп кетсе, мені көріп, мені отырған адамдардан көмегімді сұраймын. Міне біз бүгін осындай баласының басына түскен қиындықтың себебінен анасының да жан айқайын барлығымыз естіп отырмыз. Бүгін студиямызға сол Гүлсанаттың көршісі Айгүл Бердібаева келіп отыр. Сіз Гүлсанатпен қанша жылдан бері көрші болып? Гүлсанатпен 2 жылдай таныспын. Көршіміз. Енді ондай тағдырды ешкім басына бермесін деп тілеймін. Рас енді өте ауыр жағдай, баласының әрбір ауырсынған көзімізбен көріп жүрміз. Жаны шырып осы екі балам деп жүгіріп жүр Гүлсанат. Қазір енді мынандай баламен жұмыс істеудің өзі ауыр ғой. Жұмыс істей алмайды. Жаңағы баладан басқа да баласы бар ма? Үлкені аяулым, 6-шы класта оқитын. Өзі жұмыс істей ме? Өзі жоқ. Осы баланың пенсиясы мен яғни өзі пәтер жалдап тұрады. Әрі соның қалғаны тамағына кетеді дегендей. Дәрі алудың орнына мысалы рас кейде. Арасында бір қосымша бір жұмыстарға болып мүмкіндік болып жатса, құрылысқа да кетіп қалады, левкастау деген сияқты үй ішіне. Біреудің үйін жинап берсе де қандай жұмыс болсын, талғамай жаны шырып барып жүреді. Көзіміз көріп отыр оны. Отағасы қайда? Отағасы мен ажырасқан екен. Сіз көрген бе едіңіз ол кісіні? Білмейсіз. Жоқ, мен ол кісіні көрмедім. Айтуы бойынша алимент төлемейді, көмектеспейді дейді. Қазірде ешқандай көмек жоқ одан. Жоқ. Гүлсанат осы аралықта талай қиыншылықты көріп келді ғой, бірақ ең жанға бататыны сол жаңағы айтып отырған қызы Айшаның денсаулығы. Сюжет көрейікші. Жүреміз гипста, 25 күн, кейде бір ай жүреміз гипста. Онан кейін гипсін шешіп алғаннан кейін арада 2 ай или 3 ай өтеді, қайтадан сынып бастайды. Қол сынса, екінші рет аяғы сынады. Сынемігін түсіреді, ол сынғанда қатты сынды демейді екен, ол жерде трещина кетеді екен, 3 жерден, 4 жерден сына береді екен. Сол кезде сынған кезде
ауруын сезінбейді бұл қыз. Айша. Тауқыздан болға тұр. Өскенде кім болғың келеді? Дәрігер. Дәрігер? Адамдар емдегің келеді ғой. Жылда-жылда біз осындай аяқ кем аламыз. Не үшін десеңіздер, арғы жағы сынған аяғы өспейді. Сондықтан мына бір аяғына қосып, осылай жасап береді. Мына жерде 2015-те, мына жерде 2011-те. Бұл диагноз өте мәкке қарау керек деді. Мына сол қол мен сол аяқ қолына ішімде жатып сынғаннан кейін мына жерде сүйек, мына бір сүйегі не істеген. Бүйтіп шығып тұрған, оны кейіннен массажбен, бізге массаж, өмір бойы массаж деп айтқан. Сабақ жазып отырып үйде, ручкамен қалам сабыстап отырып, ойнап отырып, ай дейді, онан кейін болды. Ары қарай сезінбейді. Қолы салбырайды да қалады. Аяқ болса, аяғы ісіп кетеді, 2 айлығынан бастап, уже сынып бастады. Содан 4 жасқа дейін тоқтамай сынып келді, ал қазір жылына бір 4-5 рет сынады. Жоқ дегенде 6-7 рет сынады. Пәтерімде ақшасын төлей алмай қалам кейде. Азық түлігім жоқ болып қалады. Бірде бар, бірде жоқ. Қаржылай көмек берсе жанашыр адамдар. Осындай жағдай екен. Гүлсанат жұбайымен айырылысып кеткеніне 5 жылдай болыпты, иә? Иә. Не себепті айырылысқанын айтпады ма сізге? Енді осы негізі енді осы баласының осындай жағдайда туғаны, бұл іште жатқанда біліп болған дәрігерлер айтқан екен. Бала осындай жағдай болады деген. Соны баланы қаламаған көрінеді енді сөзіне қарағанда. Бұл бала өзі қазір мектепке барып білім алып жатыр ма? Жоқ, үйде. Үйде. Дәрігер мұғалімдер келіп. Демек Гүлсанатта үнемі қасында ғой. Үнемі қасында болу керек. Өйткені енді ол жәнегі айтып отырғандай қолы мұрт сынса енді бала ойлаңыз ешкім жоқ болған жағдайда. Үлкен қыз оқиды мысалы. Гүлсанат өзі үйде баланың жанынан қалып кетпейді. Ағайын туыстары бар ма? Жалпы қалай ғұмыр кешіп жатыр бұл кісілер? Анасы өте қарі адам екен, 70-тен асқан. Енді ол кісілер алыста тұрады. Қызылорда облысында. Сол жақтың тумасы болып тұр. Иә, сол жақтың тумасы. Мынандай жағдайда өзінің шаңырағы болмағаннан кейін пәтерден көшіп жүруде, оны жалдау да оңай емес жалғыздықта анаға. Сондықтан біз осы мәселе бойынша мына Қарасай аудандық әкімдігіне барып едік. Осы мәселені алдарына тартып не дер екен тыңдайықшы. Сол қызымның атынан үйге очеркке тұрғанмын. Соны келіп біліп тұрамын, бірақ жылжымайды. Жолдан айтып бересіз бе? Айша деген кісі, иә? Жаңа сіздің қызыңыздың аты. Иә, екінші қызым. Ол ауырады. Сіз біздің ақпарат бойынша, сіз 2017 жылы 14 наурызда тіркеуге тұрған екенсіздер, иә? Мүгедек балаларды тәрбиелеу отбасы бойынша, сол сала бойынша. Қазіргі таңда сіздер 989 кезекте тұрсыздар. Алайда бұл кезектің жылжымай жатқан себебі бізде қазір аудан бойынша әлеуметтік осал топтарға арналған үйлер салынып жатқан жоқ. Біздегі бар ақпарат осы. Алайда бірақ әлеуметтік, сіз жаңа әлеуметтік жағынан көмек керек деп жатсыз ғой. Бізде мысалы әлеуметтік жағынан қазір атаулы әлеуметтік көмек деген сол жүріп жатыр. Онда сіз адам басына шыққан кезде 20789 теңгеден ала аласыз. Бұдан бөлек сізде қазір өзіңіз жұмыс істейсіз бе? Жұмыс істемеймін, сол қызбен үйде отырмын. Жұмыс істемейтін болсаңыз, сізге тағы да бір мүмкіндік бар. Бізде қазір аудандық жұмыспен қамту бөлімінде 505 мың теңгелік грант алуға болады. Ең алдымен бірінші жеке төлқұжатыңызбен жұмыспен қамту бөліміне барасыз. Олар сізге ұсыныс береді. Бизнес бастау жобасы бойынша курсты аяқтап шығасыз 1 айлық, немесе өздерінің 3 айлық қысқа курсы болады. Соны оқып шықсаңыз, сізге содан кейін олар айтады, біз бір кішігірім өзіңіздің бизнес жобаңыз болса, соны дайындап әкелсеңіз, сізге қайтарымсыз 200 айлық көлеміндегі 505 мың, яғни 505 мың теңгелік грант бөледі. Оны сіз қайтармайсыз. Соны қолданып, өзіңіздің әлеуметтік жағдайыңызды да көтерсеңіз болады. Ол үкіметтің бір жақсы көмегі деп есептеймін сіздерге. Мысалы, сіз оны білмейтін шығарсыз, бірақ соны қолдансаңыз, ол өте тиімді болады. Енді осы әлеуметтік көмек мәселесі бойынша аудандық жұмыспен қамту орталығына да барған едік.
олардың да не айтарын тыңдайық, содан кейін барып кейіпкерімізді студиямызға шақырып алсақ. Назар аударайық экранға. Бүгінгі таңда сәуір айынан бастап ек халық базасы осы атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы арқылы тағайындалып жатыр. Ек халық базасы арқылы бұл жерде сіздің жаңа отбасыңыздың, балаларыңызды және өзіңізді тіркеу барысында, тексеру барысында мен сіздің барлық үйге кіріп отырған кірістеріңізді көріп, сізге бұл атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы тағайындалатын екенін растап көрдім өзім. Енді сіз мынау өзіңіз мекенжай анықтамасы бойынша тіркеуде тұрған елді мекенге барып құжат тапсырсаңыз болады. Бұл атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасына сәуір айына дейін жаңағы кішкентай баланың мүмкіндігі шектеулі бойынша алатын жәрдемақысы есептелінетін. Осы сәуір айынан бастап кішкентай баланың мүмкіндігі шектеулі бойынша 18 жасқа дейінгі мүмкіндігі шектеулі бойынша алатын жәрдемақысы сәуір айынан бастап есептелмейді. Бұл атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы шартты және шартсыз түрде бөлінеді. Сіз шартсыз түрінде жатасыз. Шартсыз түрінде қазіргі уақытта 6 ай көлемге жәрдемақы тағайындалады және 6 ай өткеннен кейін өзіңіз тағы да осы атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасына жүгіне аласыз. Қазір таңда 1 сәуірден бастап әкімдіктерге ек халық базасы орнатылған, сол жерден сіздің құжаттарыңызды қабылдап, өтініштеріңізді тіркеп қояды. Ал бұл жерде сіздің жаңағы балаға мүмкіндік шектеулі бала қарау бойынша алып отқан 31 мың көлеміңізде доходты есептеп, адам басына бөліп есептеген кезде мен есептеп көрдім, 51 мың көлемінде жәрдемақы тағайындалады. Бүгін осы студиямызға келіп отырған Гүлсанатты шақырып алайық ортамызға. Олай болса, Гүлсанат, студиямызға келіңіз. Келіңіздер мен жерге. Гүлсанат, сіздің жағдайыңыз туралы бір шама таныстық жаңа ғана экраннан айтылды. Жаныңызға батып тұрған осы ең басы Айшаның денсаулығы екен. Көршіңізден біліп жатырмыз. Жалпы өздеріңіз Қызылорда облысының тумасы екесіздер ғой, иә? Иә. Алматы маңына қай уақытта көшіп келдіңіз? 2000-ді. 2000-ші жылы. Демек, осы жердің жергілікті тұрғыны деп есептесек те болады екен. Туыстарыңыз, ата-анаңыз ауылда? Бәрі ауылда. Бұл кісілер біле ме сіздің жағдайыңызды қазір осындай болып жатқаныңызды? Біледі. Анам өзі сол пенсионер кісі. Ол кісі енді қолынан келгенше, анам ғой енді, мен де балам үшін шырылдап жүргеннен кейін ана өзінің қолынан келгенше келіп тұрады. Жылына бір рет, екі рет. Отағасы жаңа естідік, мүлдем көмектеспейді дейді. Қанша жыл болып еді шаңырақ құрғандарыңызға? 10 жыл отастық. 10 жыл. Кетіп қалғанына қанша жыл болды? 5 жылға аяқ бастық. 5 жылдан бері, демек, сізге ешқандай көмек жоқ. Өзіңіз ғана осы екі баланы асырап, тәрбиелеп отырсыз, солай ма? Ал енді Айшаның денсаулығына қатысты қандай қарекеттер жасадыңыздар? Қайда апарып көрсеттіңіздер? Айшаның денсаулығына қатысты областной больницаға бардық. Одан кейін кейіннен бір кісіден естідім, Ақсай деген больница бар, сол жаққа қаратып көріңізші деді. Ақсай балалар ауруханасына? Иә, Ақсай балалар ауруханасына, детский больница. Жарайды деп апардым. Сол жерден врачтар, хирургтар, травматологтар көрді. Қалай болады, қалай сынады, қай кезден бастап сынды деп соның бастан аяқ айтып бердім. Бұл жерде ең алғаш көтерген кезімде ішімде уже сынып бастаған екен. Сол оң аяғы. Иә. Сол кезде білдік. Ол кезде мені учетқа алу үшін Хақ деген больницаға жіберген. Ол больницаға жіберді, сөйтіп сіз барып анықтап келіңіз. Сол жақтан бір парақ қағаз береді, соны алып бізге өткізесіз, біз сізді учетқа аламыз деді. Жарайды деп бардым. Содан врачтар өзіға түсіріп сөйтіп жатқаннан кейін бір түрлі көзқараспен қарады. Сізде мынау нешіншіңіз деді, екіншім дедім. Біріншісі кім деді? Біріншім қыз. Ол қыз дедім, аяулым. Екіншісі кім деп едім? Бұл да қыз. Жақсы деп, бірақ білдіртпей айтпай қойды ештеңе. Жүкті болып жүрген кезіңізде солай айтты сізге? Сосын айтты, сіз кіммен келдіңіз қазір, қасыңызда кім бар деді? Қасымда күйеуім бар дедім. Сонымен сөйттік та, онда қазір консилиум жасаймыз. Сол жерде врачтарын бәрін шақырып деп, барлық врачтар кеп, өз үйдегі мен жатырмын, өз үйді ішімнен неғып жатып, бүйтіп қарады да айтып берді. Сосын айтты, бір апта өткеннен кейін қайтадан келесіз бізге деді. Сосын 3 ай сайын бізге келіп тұрасыз, консилиум жасап тұрамыз деді.
жарайды, не болды айтыңыздаршы деп маған айтпады. Сізге ойымдауға болмайды іштеңе. Соң күйеуіме айтқан көрінеді. Арада үш ай өтеді, үш ай өтіп қайтадан барам. Сөйтіп үш ай сайын консилиумға хаққа барып тұрмын. Сөйтіп кейіннен айтты, бар шындықты айтқым келіп отыр. Кейіннен атенем қолында болдым. Атенем өзі сол пенсияның, жалғыз пенсиямен күнелтіп отқаннан кейін енеме көмекші болайын деп есіктің алдында магазин болатын. Сол магазинде жұмыс істедім. Енем айтты, мама дедім, мен жұмыс істеймін, продуктына менің есебімнен ала беріңіз деп. Жарайды деп алып отырды. Күндер өтті, жылдар өтті, уже, күндер айлар өтті. Сонан кейін уже больницаға бару керек болды маған. Шақырды. Жарайды деп бардым, бірақ айтты, біз сізге деді функция аламыз кіндігіңізден деді. 20,000 теңгеңізді төлеңіз, келіссеңіз. Біз баладан туға келетін бала ма, дүниеге әкелуге келетін бала ма, әкелуге келмейтін бала ма, біз анықтап береміз деді. Сосын мен ойланайын дедім. Сөйтіп біреу алдында айтқан, функция алатын болса ол баланың жұлынынан алады. Ол одан сайын парализовать етіп қалуы мүмкін деді. Жарайды деп келіспеймін деп, келіспеймін дедім. Сізге не 20,000 теңге жалқы болды ма? Бере салсаңыз біліп береміз ғой, туға келетін бала ма, келмейтін бала ма деп айтты. Мен жоқ дедім. Оны сіз если келмейді десеңіз, мен оны естіп, мен қалай жүрегім шыдайды дедім. Онда не істейсіздер деп едім, сіздің ішіңізде енді бітіп жатқан баланы біз өлтіреміз, сөйтіп туғызып аламыз өзіміз деп. Керегі жоқ дедім. Адам өлтіргенмен бірдей ол. Не болса да өзім көрем, басыма түскен қиыншылық. Алланың бергені бұның бәрі Алланың сынағы деп. Сонымен осы кезгеден төзіп келем, көніп келем. Сонан жаңа жұбайыңызды сұрап отырғанымызда бекер емес, біз білмек болып едік қой, қазір не істеп жүр, неге отбасына қарайласпайды, мына бала шағасына неге қол ұшын созбайды деп біз осы Қарекет хабарының тілшілері хабарласыпты. Тыңдайықшы өзімен не айтады екен. Күйеуіңіз нөмірі маған беріңізші, мен мүмкін сіздікін көтермей жүрген шығар, мен звондап тұрмын. Сіз звондап көріңізші. Алло, ассалаумағалейкум. Мақсұт пе екен бұл? Біз Қазақстан ұлттық арнасы Қарекет деген бағдарламадан хабарласып тұр едік сізге. Сіздің жолдасыңыз біздің қасымызда тұр. Гүлсанат деген сіздің жолдасыңыз болды ғой, келіншегіңіз. Иә, екі қызымен жаңа сол кісі бізге Қарекет бағдарламасына көмек сұрап хабарласқан. Қыздың жаңағы денсаулығына байланысты, сосын мемлекеттен жағдайының нашарлығына байланысты атаулы көмек, әлеуметтік көмек алғысы келетін туралы. Содан кейін жаңағы сіздің алимент төлемей жатқаныңыз жайлы бізге хабарласқан еді. Қазір Гүлсанат қасымда тұр. Сол жөнде сіз бізге жауап берсеңіз, болмаса кездесіп сізбен сөйлесейік па? Сіз қазір екінші некедесіз ғой, иә? Сол келіншегіңіз жайлы не айтасыз? Қаншалықты рас? Ажырасып кеттіңіздер ғой, заңды некеде болып? Иә, ажырасып кеттіңіздер. Енді жаңа ол кісі алимент төлесін деп сізге хабарласқан екен. Сіз қай жерде жұмыс істейсіз? Неге анықтап алайық енді, қазір Гүлсанаттың өзіне берейін, болмаса сөйлесіңізші. Әні солай. Осылай қашып. Мына сот орындаушы Айнаш дедім ғой жаңағы, осыған да осылай даже бұқта жіберіп телефонды қоя салған. Мінекей біз хабарласқанымызда Гүлсанаттың жұбайы осындай жауап қатты. Біз енді сіздердің отбасыларыңыздың шаруасын ары қарай бойламай ақ қояйық. Бірақ бізге керегі қалай болғанда да ол осы екі баланың әкесі. Ол көмектесуі тиіс. Солай емес пе? Біздің бүгін студиямызға осы Гүлсанаттың мәселесі бойынша келіп отырған Айнагүл Иманберді деген заңгерімізден сұрасақ. Бұл адам міндетті ғой алимент төлеуге, неге бас тартып жүр? Соны білгіміз келіп отыр. Иә, біздің Қазақстан Республикасының неке және отбасы туралы заңының 138 бабының 1 тармағына сәйкес әрбір ата-ана өзінің кәмелет жасына толмаған балаларын күтіп, асырап бағуға міндетті делінген. Әкесі өзінің әкелік міндетін орындамай жүр.
Біз ол кісінің артынан қаншама жүгірдік, уақытылы төлеу үшін ол кісімен түсіндіру жұмыстарын да жүргіздік. Осы алимент бойынша өзінің қарыздарын көбеймеуін, көбейген жағдайда өзіне ауыртпалық түсетіндігі жайлы және де сол төлемеудің салдарын да түсіндірген болатынбыз. Алиментті төлемеу осы Қазақстан Республикасының азаматтық әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 669 бабы бойынша егер де алиментті сот актілерін орындамаған азамат тұлға ол осы бапқа сәйкес жауапкершілікке тартылады. Не болмаса айыппұл салынады, не болмаса 5 күнге дейін қамауға алынуы тиіс. Бірақ осы алимент бойынша жұмыстар жүргізу барысында мен өзім жеке көп жүгірдім. Мына Гүлсанаттың, Айшаның жағдайын көріп, қолымнан келгенше бар жәрдемді беруге тырыстым. Сол себепті де ол кісінің ауылына да бардық, кездестік қаншама рет. Мен ол кісіні бірінші рет көрген кезде Мақсұтты, бір сондай жаңағы саналы, осы балалар үшін ештеңесін аямайды деп ойлаған болатын. Өзі де сондай сөздер, жаңағы уәделер берген болатын. Мен көмектесемін, қолымнан келгенше төлеймін. Сіздер мені ешқандай жауапкершілікке тартпаңыздар өтініш дегеннен кейін сол басында төлеп бастайды 1-2 ай. Одан кейін қайтадан жоқ болып кетеді. Одан кейін қайтадан оның артынан жүгіруге тура келеді. Содан сөйтіп жүріп Гүлсанаттың жағдайы өте ауыр болғандықтан әрі баспанасы жоқ. Өздеріңізде естіп жатырсыздар. Пәтер жалдап тұрады. Сол себепті біз Қарасай аудандық сотына талап арызбен жүгініп осы неке және отбасы туралы заңымыздың 147 бабына сәйкес некеде тұрған ерлі зайыптылар егер сол жағы жәрдемге мұқтаж болған жағдайда бір-біріне көмектесуі тиіс делінген. Сол бапты басшылыққа алып, біз талап арызбен жүгініп, біз Гүлсанатқа қосымша алимент, мына балаларға төлейтін алименттен бөлек қосымша алимент төлесін деп талап арыз бергенбіз. Қазір енді төлеп жатқан жоқ па? Жоқ, төлеп жатқан жоқ. Сол кезде сол сот отырысы барып жатқан кезде де ол кісі сотқа келіп, мен сот шешімін шығармасын, мен келісімге келейін. Мен ай сайын 40420 теңгеден төлеп тұрам. Балаларға төлейтін алименттен бөлек деді. Содан кейін біз қуандық, оқысының сөзіне сендік, одан кейін де айттық, сіз осы балаңыз кішкентай кезде қол ұшын беріңіз, осыны емдеп балаңызды аяқтан тұрғызуға атсалысыңыз, өйткені ертең өскенде сіз не айтасыз, әке неге маған жәрдемдеспедіңіздер, неге емдемедіңіздер дегенде не айтасыз деп. Жақсы, мен түсіндім, көмектесем деді. Алайда осы шаруалар жасалынбады, төленбеді. Сол себепті біз жеке сот орындаушыларға жүгінуімізге тура келді. Жеке сот орындаушыларға тапсырдық. Ол кісілер жаңағы автокөлігі бар екен, оған тыйым салынған болатын. Сонымен қатар жүргізушілік жаңағы куәлігі дейміз ғой, соған уақытша шектеулер қойылған болатын. Алайда оның бәрін жасауға мүмкіндігі болмады сот орындаушылардың. Әр қалай осылай уәде беріп, жоқ болып кетеді, 1-2 айын төлейді, жоқ болып қашып кетеді, тұратын орнын ауыстырып жібереді. Одан қалса тағы да жалған ақпараттар берген, жаңағы жұмыссыздар, жұмыссызбын деп, сол өзінің тұрғылықты жері бойынша ауылдық округтен анықтама жасатып алып келген кездер де болыпты. Енді біз оның бәрін артынан қудалай беруге де ары қарай шамамыз келмеді. Сол себепті біз прокуратураға бардық, сот орындаушыларға бердік. Енді бұл жерде айтатын, бұл өзі алимент дегеніміз өте өзекті жаңағы мәселелердің бірі. Бүгін студиямызға тағы бір заңгер бауырымыз келіп отыр, Марғұлан Мұхтархан. Мүмкін сіз бір өзіңіздің пікіріңізді айтарсыз? Иә, мен жерде заңгер Айша тәтеміз
біраз жұмыс істепті. Қолынан келгенше жаңағыдай сотқа да жүгінген екен, прокуратураға да жүгінген екен. Енді ең соңғы амалы әрине қылмыстық іс қозғап, осы сот актілерін орындамау туралы сөйтіп жауапқа тарту. Әкімшілік жазаға тартылып, біріншіден егер ары қарай орындалмаса, әрине қылмыстық жауапқа тартудың амалын қарастыру керек. Әрине көмектесу керек, біздің заң компаниямыз бар, Шыныбаб және серіктестіктер деген. Сондықтан қол үшін көмектесуге, тегін көмектесуге дайынбыз. Осы Айша тәтемізбен бірге осы істі ары қарай жүргізуге, тегін көмегімізді беруге дайынбыз. Рахмет сізге. Тұрақты түрде жұмысыңыз бар ма дәл қазіргі кезде? Тұрақты жұмыс істей алмаймын. Неге десеңіз? Жұмыс істеуге мүмкіндігіңіз жоқ. Ғайшаның жанында отыруыңыз солай ғой. Жанында отырамын. Біріншіден, екіншіден Райса біз документ сұрайды. Обучениеден бұрын документін мектептен справка келіп өткізіңіз бізге. Онан кейін ортопедический аяқ киіміне не келді, шықты, жолдама шықты. Сіз алып соны заводына апарып өткізіңіз. И ол жақтан уже заявка беріп келіңіздер дейді. Соны мен жүгіріп кетемін. Сөйтіп жүремін. Негізінде ол жаңа дұрыс айтады, екі қолға бір іп табылады дейді ғой. Ана болғаннан кейін баласын айтып шырылдап, мен бар осылар жейсін, осылар ішсін, осылар деп келе жатқаннан кейін бәрін аяғына шейін жеткіземін. Алладан күнде денсаулық сұрап, осы екі қызымның амандығын сұраймын. Ең біріншіден халқымның амандығын сұрап әйтеуір жаймын деп. Сіз енді көмек сұрап келгеннен кейін әйтеуір де біз бұл тығырықтан шығудың жолын табамыз. Мінекей жаңа ғана экраннан көрдіңіздер ғой, Қарасай ауданына барған кезде сіздерге атаулы көмек көрсету жөнінде мамандарыңыз түсіндіріп берді, иә? Қандай құжат өткізесіздер, қандай көмек алатын жөндеріңізді. Міне бүгін сол Қарасай аудандық жұмыспен қамту орталығының бас маманы Абзал Нұсқабай бауырымыз келіп отыр. Біз осы жерде тағы да нақтылап алайық. Елімізде осы Гүлсанат сияқты қаншама жалғызілікті аналар бар. Олар да білсін, егер білмей жүрген болса, атаулы мемлекеттен осындай атаулы көмек алуға болатынын және оған қандай құжаттар өткізу керектігін, қайда барып өткізу керектігін білсін. Сіз сол жөнінде бізге толықтырып айта кетсеңіз. Бұл атаулы әлеуметтік көмек бағдарламасы, жәрдемақысы бұл 2018 жылдың қаңтар айынан бастап заңды күшіне енгізіліп, тағайындалып келеді бүгінгі таңға дейін. Бұл бағдарлама екі түрде жүреді. Шартсыз және шартты түрде жүреді. Шартсыз түрге осы Гүлсанат әпкем сияқты жаңағыдай жалғызбасты аналар, мүмкіндігі шектеулі отбасылар, еңбекке жарамсыз қағаз бар отбасылар жатады шартсыз түрде. Қазіргі таңда шартсыз түрде жәрдемақы 6 ай көлемінде тағайындалады. 6 айдан кейін және тағы да құжат тапсырып, жәрдемақыны ала берсе болады. Ал шартты түріндегі жәрдемақы бұл жерде 1 жылға тағайындалады, бірақ бұл шартты түрдегі жәрдемақыға өзін өзі жұмыспен қамтыған отбасылар және еңбекке мұқтаж, жұмысқа мұқтаж, жұмыссыз жатқан отбасылар жатады. Бұл жерде жұмыссыз жатқан отбасыларға біз жұмыспен қамту орталығы арқылы жұмыс тауып беру арқылы ол отбасыларға 1 жыл көлемге жәрдемақы тағайындап береміз. Қазіргі таңда бүгінгі күнге дейін біз жаңағы көп балаға алатын жәрдемақыны, алтын алқа, күміс алқаға алатын жәрдемақыларды және мынау кішкентай баланың мүмкіндігі шектеулі бойынша алатын жәрдемақысын есепке алатынбыз, табысқа алатынбыз. Ал елбасымыздың тапсырмасынан кейін 1 сәуірден бастап, 2019 жылдың 1 сәуірінен бастап бұлардың бәрі табысқа алынбайды. Тек қана мынау қызға қарап отырған жәрдемақысы ғана табысқа алынып, адам басына шыққан кезде қазір таңда үйге кіріп отырған кіріс есептеп, адам басына шыққан кезде күнкөріс деңгейінің 70%-на жетпеген жағдайда тағайындалады. Бұл дегеніміз үйге кіріп отырған кіріс адам басына шыққан кезде 20789 теңгеге жетпеген жағдайда тағайындалады. Бұл кісілердің енді бұл кісілерде ешқандай да табыс көзі жоқ қой. Табыс енді мына Айша қарындасымызға қарап отқан бойынша алатын жәрдемақысы бар ғой мынау. Енді қарап отқан жәрдемақысы есептеледі. Алып отырсыз ба дәл қазір? Алып отырмын. Соны аламын. Қанша аласыз қарап отырғаныңыз үшін? 69 мың болып. 69 мыңды сонда соны біз 69 мыңды үш адамға шағамыз ба қазір? Жоқ, бұл жерде мен өткенде базадан қарадым. Есепке алынбай ма? Жоқ, базадан қараған кезінде Айша қарындасымызға 40 мың алады. Ал қарап отқан бойынша 30 мың көлемінде алады екен жәрдемақыны. Енді бас аяғын қосқанда кішкентай баланың жаңағы мүмкіндік шектеулі бойынша алатын жәрдемақысы есепке алынбайды. Жаңағы 30 мың теңгесін біз табыс көзіне аламыз. Табыс көзіне алып адам басына бөлген кезде 20789 теңге жетпесе біз тағайындаймыз әрбір балаға. Жетпейді ғой енді. Жетпейді. Әрбір балаға 20789 теңгеден, ал жетпеген разницасын Гүлсанат әпкемізге тағайындап береміз.
негізгі екі мәселеге тоқталып отырмыз ғой. Біреуі осы отбасының тұрмыстық, былайша айтқанда қазір әлеуметтік жағдайы, екіншісі мына Айша қызымыздың, Айша балапанымыздың денсаулығы. Айшаның диагнозы жетілмеген остеогенез, яғни хрусталды сүйектердің шытынауы. Бұл қандай сырқат? Соны көрекші экранға назар аударып. Бұл сырқат іштен туа біткен остеогенездің жетілмеуі деп айтылады. Бұның себебі сүйектегі коллагенді геннің мутациясы. Бұл айтқанда сүйектегі зат алмасудың бұзылуы. Соның салдарынан сүйектегі сүйек өзі екі қабаттан тұрады. Бұл компакт вещество деп айтылады, кортикалды. Сол сүйектегі трабекуланың балқының азайып кетуінен салдарынан сүйек бала өзінің жүрісінен, өзінің салмағын көтере алмайсынып кетеді. Кітап бойынша, жазылуы бойынша 10,000, 20,000 туылған баланың ішінде бір бала кезі. Бұның негізгі белгілері бұл көз алмасының көкшіл түсті болуы, құлақ естуінің уақыт өтуімен нашарлауы, одан кейін мына тістің кеш шығуы, тіс шыққанның өзінде мына тісте негізгі адамда тістің түсі ақ қой, ода тістің түсі түссіз болуы, немесе янтарды түс болуы. Бұл ем симптоматикалық ем болып келді жақынға дейін. Сынған кезде біз гипс салып қойдық әртүрлі. Кей кезде болат деформация болып жатса, аяғына әртүрлі штифтерін салып жаттық. Қазіргі таңда соңғы 15-20 жылда бұның лекарство жағында мына медикаментоз емі қазір пайда болды. Сол ем бізде Қазақстанда қазір қолданып жатыр. Соны айына үш рет, сол дәріні салады. Дәрінің аты бифосфат деп айтылады. Жоспарлы түрде порталға келіп жатады. Ол үшін бірінші аудандық ауруханаға барып тіркелу керек қызымыз. Сол жерден бізге порталға документтерін дайындап, бізге осында келіп портал документ дайын болғасын біздің ауруханаға сол қағазымен келіп жолдама арқылы келіп жатады. Біздің мына оңалту бөлімі бар. Оңалту бөлімінде бізде толық курс емін алады. Айшаның диагнозы бізде көп кездесе бермейді елімізде. Біз осы Айшаның да арнайы мамандарға ауруханаға апарған едік. Сол жөндегі материалымызды көрейік. Айша қазір толық неш жаста? Енді 10 жасқа келді. Айшаны біз Құда қаласа мына 2012 жылдан білеміз, иә? 2012 жылда жыл сайын бізге келіп қаралып тұрсыңдар. Бірінші бұл баланың енді переулым алғаны туған кезінде туылғандан кейін сразу оң аяғына тізесін асынды сындырды. Одан кейін сол травматологтарға барып емделдіңіздер. Одан кейін одан қосымша осы уақытқа дейін тағы да біздің санауымыз бойынша тағы да 8 рет қолы мен аяқтары сынды, да? Дұрыс па? Кішкентай кезінде бізде емделіп жүргенден кейін бұл енді ауруын өзіңіз білесіз. Бұл несовершенный остеогенез деген туа пайда бір аурулардың бірісін жатады. Генетическое заболевание. Несовершенный остеогенездің 1-2-3 түрлері болады. Сол түрлерге байланысты ол баланыңқы әр түрлік сүйектері, үлкен сүйектері, или кіші сүйектері, өзінің мынау жүріватқан қимыл жұмыстары дұрыс келмейтін, сәйкес келмейтін боласы, ұлсынып қалатын білесіз. Мен сіздерге кезінде түсіндіріп айтқан едім, бұл сүйектерді біз өзіміз өстіруге, сындырып қайтадан созуға, теңістіруге мүмкіншілік болады. Тек қана ол әрбір операцияның, әрбір отаның уақыт сағат болады. Қазір бұл кішкентай кезінден не қоятын болсақ, бұл аппаратты көтер алмайды. Аппарат Елизаров деген естіген шығарсыз, мен сізге көрсеткен едім оны. Ол аппарат Елизаровты бала өз көтер алмай қалуы мүмкін. Но қазіргі уақытта біз 10-11 жастардан уже осындай негізі оталарды жасап отырмыз. Бір күннің ішінде жасап болатын ота емес. Себебі бұл аяғына аппарат Елизаров салынады. Одан кейін ол бір аяқты теңестіру үшін біз сүйектерді сындырғанып 1 мм-ден созамыз. Күніне 1 мм созылады. Бұл тек қана ортопедтер емес, ол жерде бүкіл барлық мамандар болады. Невропатологтар болады, психологтар болады, педиатрлар болады, гастроэнтерологтар болады. Түсіндіңіздер ме? Ол тек қана осындай ауру емес қой. Оның ішінде тағы да бір неше түр аурулар кіреді. Мына 27 июньде, Құда қаласа 2019 жылы сіздің порталыңыз тұр. Осы біздің ауруханамызға. Бізге келесіз. Мен любой уақытта осындамын. Келіп өзіміз арғарай уже көреміз. Бізді осы оққа шейін мен февральдың 4 күні порталға қойғыздым, Қаскелең больницасына барып. Содан күнде барам, күнде. Бір 3-4 күн өткізіп кетті, тағы барам. Олар айтады, маған звандасаңыз, біз сізге айтамыз дейді.
Мен айттым, звондамаймын, мен келіп біліп тұруым керекпін. Или болмаса түскен кезде өзіміз айтамыз дейді. Маған өздеріңіз айтқан қаламаймын мен. Біз порталға қойған кезде сразу түсіп, барып емделігіміз келіп отыр барынша деп сөйтіп жатырмын. Содан кейін алды да кеше сол қарекет среда күні, сәрсенбінің сәтті күні келіп түсіріп қызымды үйімді. Содан кейін түсіріп бейсенбі күні уже больницадан звондап тұр, порталыңыз түсті деп. Сонда мен қуанып жатырмын ғой мені, қарекет бағдарламасына рахметімді айтып, мені бастамасы басталып еді, уже ары қарай бәрі звондап, уже қабылдап, сразу. Мен ойламадым, болмаса екі ай жүргем. Рахмет, мені бастамасы жақсы болды. Алла разы болсын. Біз осы хабарға... Бәріңізге аман болыңыздар. Осы хабарға бірнеше дәрігерді шақырған едік. Нақты осы Айша қызымыздың денсаулығына қатысты. Бірақ өкінішке қарай олар уақыты болмады ма, жоқ әлде басқа да себептер болды ма, келе алмады. Бала осылай болып қалды екен деп, ол баланың балалық шағын айырмауымыз керек. Қазір бұл бала мектепте тіркеулі ме? Қандай тәсілмен білім алып жатыр бұл бала? Біздің хабарымызға келіп отырған Айнұр Анарбекова осы Алтын Ауыл жалпы білім беретін мектептің тәрбие жөніндегі орынбасар директордың, иә? Оқушы жөніндегі орынбасар. Иә, оқушы жөніндегі. Иә, Айша біздің мектепте 3-ші сыныпта оқиды, үйден білім алады. Жалпыға арналған білімді алады, бағдарламасымен оқиды. Мхм. Қазіргі уақытта 3-ші сыныптарға 8 пән тиесілі, сол 8 пәннен 4 мұғалім барып, үйіне барып, сабақ беріп келеді. Мхм. Қазір енді бұл балаға үйден келіп оқытылып жатыр ма? Сонда ұстаздар? Ұстаздар үйіне барып оқытады. Үйге келіп оқытып кетеді. Демек толық қанды білім алып жатыр бұл бала, иә? Айша, сен өзің қалай ойлайсың? Мектепке барып, сыныптастармен бірге бір сыныбыңда отырып оқығың келе ме? Иә. Сіз армандайсың ба? Сен бірінші сыныптан бастап үйде оқып жатсың ба? Жоқ, мектеп табалдырығын аттап көрдің өзің? Бардың ба мектепке? Нәлевойда ғана бардым. Нәлевойда бардым. Кім апарып жүретін еді? Мамаң ба? Патрушкамен баратын. Баратын, өзің баратын бедің ол кезде? Патрушкамен, атасы болатын. Жоқ, өзің жүріп баратын бедің ол кезде? Өзің жүріп баратыңыз. Қазір енді бара алмай қалдың. Апаларың келіп отыр. Саған көмектесеміз, сенің денсаулығыңды бәрін орнына қалпына келтіреміз деп жатыр. Сондықтан еш уайымдама, сабағыңды жақсы оқы, үйге келген ұстаздарыңның берген тапсырмасын орындап, сабағыңды жақсы оқып жүр, иә? 4 пен 5 шығар сабағың. Иә. Қай пәнді жақсы көресің? Ағылшын мен математика. Математика? Қазір қай сыныпта оқып жатыр дедіңіз? 3-ші сыныпта оқисың, иә? Есепті жақсы көресің. Тақпақ жаттауды, сурет салуды, ән айтуды ұнатасың ба? Ән айта аласың ба? Тақпақ айта аласың ба әлде? Тақпақ айта аламын. Айтшы, тыңдайық. Қаттырақ айта бар, мұның жерде бәрі тыңдасын. Үш бақытым деген. Айта ғой. Үш бақытым дейсің ба? Айта ғой. Ең бірінші бақытым халқым менің соғым берім ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қол құр болмаймын. Қымбатырақ алтынның нарқы менің, ал екінші бақытым үйіл. Ой, тілім менің, тәжіректі тілім менің тілім дедім. Күйгеге дүниеден түмін сенбек қазетті тілім дедім. Үшінші бақытым бар. Отан деген кім мақты десе, біреу отан дерем. Отсәңге қалғанда жан барсың ба қым? Ойланбай-ақ келді ақ отан. Бәрі келді. Бәрі келді. Аялым, сен нешінші сыныпта оқисың? 6-шы. 6-шы сыныпта оқисың ба? Үйде анаңа көмектесесің бе? Үй шаруасына? Сабағың қалай үлгеремін? Жақсы. Жақсы. Айта ғойшы қызым, сенің арманың не? Болашақта кім болғың келеді? Енді сен сол жасқа жақындап қалдың ғой. Айтшы.
Әскенде мұғалім болғым келеді. Мұғалім болғым келеді, бала оқытқым келеді, білім бергім келеді ғой, иә? Бәрекелді. Бұл Айшаны емдету үшін алдымен сіздер өздеріңіздің тұрмыстық әлеуметтік жағдайларыңызды бір шама болса да түзеп алуларыңыз керек, солай ғой. Бүгін енді осы студиямызға сіздерге әйтеуір аз да болса, көп те болсын деп бір тілек деген ағаларыңыз келіп отыр. Талғар аудандық мәслихат депутаты екен өзі, кішігірім кәсібі бар ағаларың келіп отыр. Сіздерге бір өзінің әйтеуір аз да болса көмегін бермек екен. Тілек мырза, қазір енді біздің әйтеуір қалайда болғанда осында телевидениенің арқасында болсын, осында қарекет сынды бағдарламалардың арқасында болсын, көптеген мынандай мұқтаж отбасыларға көмек беретін мынау атымтай жомарт азаматтар көбейе бастады. Сіз де осы хабарымызға бірнеше рет келіп көмегіңізді берген екенсіз. Бір ауыз тілегіңізді айта кетсеңіз де болады. Рахмет. Әр келген сайын жүрегім ауырып қайтады. Мына қарекет бағдарламасы бір керемет халықтың бағдарламасы деп айтқым келеді. Енді құрметті Гүлсанат, құрметті Айша, сіздер білесіздер ме, мынау қыз деген әкесін жақсы көреді, әкесін сүйеді. Қыз деген әкеге жақын болады. Мен мына мақсат мақсұт бауырым айтпақ болар едім. Мынау бір байлық қой. Мынандай Айша сияқты қызың болса, қасында отырғанына үлкен қыз отыр. Қандай керемет байсалды. Соларды қасында жүргеннің өзі бір бақыт емес па? Мен ойлаймын, мақсұт қазір бірінші қосқан негізінде Құдай қосқан дейді. Бірінші әйелін Құдай қосқан дейді, Құдай қосқан жар дейді. Сол үшін Гүлзанат, сізге берілген кішкене сынақ шығар. Ал сіз жыламаңыз. Мынандай жақсы қыздарыңыз барған тұрғанда сіз күліп жүріңіз керек. Сіз бақытты болуыңыз керек. Құдай қаласа осы қыздарыңыз болашақта сізге кәз бейнетін көрсеңіз, кейін зейнетін көресіз. Мына жерде отырған барлықтарда сізді көріп, ана нені көріп, бәріміздің жүрегі ауырды. Сіздерге қандай да көмек болмаса да артықшылық етпейді. Сіздер болашақ біздің Айшамыз. Қандай нұр тасып отыр. Енді мақсұт бауырым заңнан қашқанымен Алладан қаша алмайтын шығар. Ол не істесе де, ол бауырым өзін істеп жатыр. Күндердің күнінде бәрін түсінеді деген оймен мен айтқым келеді мақсұтқа. Мақсұт бауырым ойлану керек. Сол үшін мен енді қандай көмек болса да көмектесуге дайынмын. Мен әр айда менде сондай бір көмек берсем болады. Егер жұмысыңыз болмаса, мен сізге жұмыс табу беруге де, қасыма жұмыс қалуға да мен сізге көмектесем. Ал енді бүгін Айшаны көріп, қандай әдемі қыз, қандай ақылды қыз. Осындай Айша деген қыздарымыз ештеңке ойламау керек. Болашақта бәрі жазылып кетеді деген Алладан үміттенуіміз керек. Біз де сол үмітке қосыламыз. Гүлсана, сіз жыламаңыз. Айшамыз керемет бір қыздар болады. Кейін оқу білімінің емес, медицина ғылымдарының докторы болса екен деген. Айтқаныңыз келсін. Екіншіден, қайда барсаңыз да жолыңыз ашық болсын. Әумин. Осы қарекет бағдарламасын тағы да қайтып, үлкен рахмет айтқым келеді. Керемет бағдарлама. Бүткіл Қазақстанымыздың халқы өте керемет, жақсы көретін бағдарлама. Рахмет. Осы жерге енді асығып келеміз. Гүлсанат, енді сіздің әр жолыңызға, қай жерге барсаңыз да бір көмегіміз бар еді. Соны біздің семьямыздың атынан, кәсіпкерлердің атынан сізге әл кәсіпкерлер қарайды, көмектеседі деген оймен осын тапсыруға рұқсат етіңіз. Рахмет. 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 Ол разы болсын, бақытты болыңыз. Көп рахмет. Қоғамның төмендеуі ма, адамдардың құлдырауы ма, енді оның себеп салдарлары көп. Міне осы тұрғыдан да бұл жаңағы мына кішкентай Айшаның әкесі бәлкім рухани
оның ой санасы жетпей жатыр ма, жоқ әлде материалдық тұрғыдан қысылып жүр ме? Қысылып жүр ме? Енді оның барлығын анықтау керек. Енді біз сырттан отырып алып, біз тоңып ішіп немесе кінәлап айта алмаймыз. Бірақ дегенмен де енді осы өзінің міндеті ғой енді. Дүниеге баланы алып келгеннен кейін оны бағуға, қағуға, тәрбиелеуге, тамағын тауып беруге, киіндіруге, оны азамат қып өсіруге, осы қоғамның бір мүшесі қып қосуға ол міндетті. Ал енді сол міндет ол соның қасында жүріп өтелуі тиіс, бірақ ол енді басқа жол таңдады. Мынау заң жүзінде ай сайынғы беретін көмегін беріп тұруға тиіс еді, бірақ енді сол көмектің өзін бермей, сол өзінің міндетін атқармай, содан жаңағын орындамай өзінің алдағы жолдарын одан ары қарай күрделендіріп жатыр да. Менің айтайын дегенім, сол күнделікті өзінің шаруасын істеп, міндетін орындап, осы қызға көмек жаңа қол ұшын беріп, өзінің жолын одан ары қарай күрделендірмей, қылмысқа тарттырмай, енді үкіметтің құрығы ұзын дейді ғой. Үкімет енді бекерден бекер қарап отырған жоқ, осының бәрін реттеу үшін осы мемлекетте отыр. Енді осы қарекет, енді бұл періштелер ғой енді. Періштелерді оңдап тұр, қолдап тұр. Бұлардың жағдайы түзеледі, бірақ әкесіне айтқым келетіні, оның жағдайы күрделенеді де. Сондықтан енді ақылға кеп, саналы азамат ретінде енді біз оған енді бүйт сүйт деп тура бір қолмен нұсқап көз жаңа қолмен сілтеп айта алмаспыз, бірақ дегенмен өзінің міндетін орындау керек деп ойлаймын. Күрделендірмей, одан ары қарай қылмысқа қарай итермелемей. Енді бүгінгі күнде осы бір нәрсені айту арқылы үлкен қоғамдағы нәрсені сіздер қозғап отырсыздар. Енді осы арқылы бұл бүйтіп жүрген енді бір ғана адамдар емес қой, бір ғана жаңағы Мақсұт деген азамат емес. Соны айтып отырмын. Yeah, бұндай жүздеген болуы мүмкін. Иә, мыңдаған болуы мүмкін. Сондықтан да осыдан сабақ алып, алдағы уақытта осындай алтындай періштедей қыздарды, ұлдарды жылатпай, керісінше осыларды өсіріп, осыларды дұрыстап тәрбиелеп, мына қоғамға қоссақ, оны біздің осы мемлекетіміз де мықты болады, болашағымыз да жарқын болады, келешегіміз кемел болады деп ойлаймын. Бүкіл халықты соған шақырамын мен. Рахмет. Гүлсанаттың ісін жүргізгеннен бастап, осы Айшаның да жаңағы диагнозын зерттеп оқығанмын. Ол жерде жаңағы әрбір ауруханаға жатып шыққан сайын Айшаға жаңағы дәрігерлердің беретін өздерінің талаптары бар. Айша тағамдардың витаминді түрлерін өте көп пайдалануы тиіс. Соның ішінде жеміс жидектерді көп жеу керек, сүтті тағамдарды көп пайдалануы керек, ет тағамдарын көп пайдалану керек деген сияқты. Сонымен қатар жа айтып жатыр, бұл Айшаға ылғи да массаж көмектеседі. Массаж болмаса ол жаңағы ауруын басуда қиын. Сондықтан бұл түскен қазіргі жәрдемақылар осы жаңағы талаптарды орындаудан артылмайды. Ауруханаға жатқызу үшін де алдын ала жаңағы дәрігерлік зерттемелерден өту керек. Анализдер дейді, онымен жүгіру керек. Баланы әрдайым жаңағы таксимен тасуы керек деген сияқты. Сондықтан енді мен осы қарекет бағдарламасын пайдалана отырып айтар едім. Жаңағы айтады ғой, ерім дейтін, елім дейтін азаматтарымыз аман болсын деп. Рахмет сізге. Баспана мен қамту жөніндегі мәселесін де қарастырсаңыздар деген бір ұсынысым, өтінішім бар. Мүмкін бе бұл кісіге? Осы енді бұл үлкен қаладан сұрап отырған жоқ. Бұл кісілер ауданнан келіп отырған адамдар. Тіпті болмаса бір жер телімін бөліп беруге де мүмкіндік бар ма? Енді бұл кісі жайында мен әкімдіктерге тапсырма берілді, тізімге алынды. Біздің әкімдіктерге де жаңа кәсіпкерлер келсе, қандай да бір отбасылар көмек көрсетеміз деген кезде, бұл кісілердің тізімі бізде бар. Сол кезде де сол кісілер арқылы көмектер көрсетіліп отырады енді. Бір мәселе айта кететін. Бұл жерде бұл кісі тұрғын үй кезегінде тұр деп естідік. Солай ма? Иә, дәл солай. Рахмет. Бала тағдыры өте нәзік. Егер оған жарықшақ түсіп, шытынай бастаса, бүкіл қоғам болып көмектесуіміз керек. Қарекет етейік.